Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы денсаулықты сақтау өз қолымызда. Бүгінгі сабақта ғылыми көпшілік және публицистикалық мәтіндердегі күрделі сөздердің жасалу жолын анықтайсыз. Мәтіндегі негізгі және қосымша ақпараттарды анықтай отырып, факты мен көзқарасты ажыратасыз. Мәтін идеясымен байланысын анықтайсыз. Ендеше бүгінгі сабағымызда кездесетін жаңа сөздерге тоқталып өтейік. Құлшыныс, ұмтылыс, талпыныс, күйзеліс, қатты қиналыс, жан азабы, сергек, ширақ, өзін жеңіл сезіну, қағида, ереже, тәртіп, құнарлы, қуатты, нәрлі, емшілік, емдеу жұмысы, дәрігерлік. Оқушылар, жаңа сөздерді бірнеше рет қайталап, есте сақтап алыңыздар. Ендеше ойтүрткі сұрақтарына назар аударайық. Сіз өз денсаулығыңызды бағалайсыз ба? Денсаулықты нығайтудың қандай жолдарын білесіз? Күнделікті жаттығу жұмысын жасайсыз ба? Оқушылар, бұл сұрақтарға сабақ барысында толық жауап алатын боласыздар. Ендеше мәтінге назар аударайық. Оқушылар, берілген мәтінді бірге оқиық. Денсаулық табиғаттың ең қымбат сыйы. Күнделікті жұмыста жүргенде, деніміз сау болғанда денсаулықтың қадірін біле бермейміз. Аздап сырқаттансақ, өзіміз білетін дәрі-дәрмектерді ішіп, ем-дом жасап, жазылып кетуге тырысамыз. Дәрігерге бара қоймаймыз. Шын мәнінде кез келген аурудың алдын алуға болады. Ол үшін не істеу керек? Дене жаттығуы адам баласына қашанда пайдалы. Күні бойы өзіңді сергек сезініп жүрудің бір тәсілі – спорт. Күніне кем дегенде 20 минут дене жаттығуымен шұғылданатын адам өзін сергек, ширақ сезініп, көңілді жүретіні, әрі өзіне сенімділігін арттыратыны анықталған. Ғалымдар ақыштың Пенсильвания университетінің 200-ге жоқ студентіне зерттеу жүргізген. Олар күніне 20 минуттан астам уақытын түрлі дене жаттығуларына арнаған. Ал 8 күннен кейін қатысушылар не сезінгендерін жазып тапсырған. Нәтижесінде көбісі ұйқысыздықтан, әлсіздіктен арылғанын мәлімдеген. Жаттығу жұмыстарынан кейін олар көңіл күйінің көтеріліп, өздерін бақытты сезініп жүргендерін жеткізген. Дене жаттығулары адамның көңіл күйін көтеріп қоймайды, қан айналым жүйесін жақсартады. Күйзеліске ұшыраған сәттерде дене жаттығуларына ден қойсаңыз, жаңа құлшыныс пен тың серпін арқасында өмір сүруге ерекше ұмтыла түсесіз. Бұл спорттың дене жаттығуларының бір құдіреті. Оқушылар, мәтіннің мазмұнымен таныс болсақ, тапсырмаға назар аударыңыздар. Мәтін мазмұны бойынша жоспар құрыңыз. Оқушылар, тапсырманы барлықтарыңызда орындауға тырысыңыздар. Оқушылар, мәтін мазмұны бойынша жоспар жазалдыңыздар ма? Ендеше жауаптарыңызды біздің нұсқамен салыстырып көріңіздер. Денсаулық – табиғаттың ең қымбат сыйы. Дене жаттығуының пайдасы. Ғалымдардың жүргізген зерттеулері. Дене жаттығуының нәтижесі. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы орындау сіздерге қиындық туғызбағанына сенімдімін. Ендеше келесі тапсырманы орындамас бұрын күрделі сөздің ережесін еске түсіріп алайық. Екі немесе одан да көп түбірден құралған сөзді күрделі сөз деп айтамыз. Күрделі сөздер – біріккен сөз, мысалы – бүгін, қос сөз, мысалы – үлкен кіші, тіркесті сөз, мысалы – 105. Қысқарған сөз, мысалы, ақш. Оқушылар, ендеше тапсырмаға назар аударыңыздар. Мәтінді оқып, күрделі сөздерді табыңыз. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 1946 жылы Біріккен Ұлттар ұйымының жанынан құрылған халықаралық медициналық мекеме.
Жер бетіндегі барша халықтың денсаулығын жақсарту мақсатында құрылған ұйымның жарғысы 1948 жылы 7 сәуірде қабылданған. Бұл күн дүние жүзілік денсаулық сақтау күні болып бекітілген. Денсаулық күнін жыл сайын атап өту дәстүрі 1950 жылдан басталады. Бұл күні адамдарға денсаулықтың басты байлық екені айтылады. Оқушылар, тапсырманы орындау үшін сіздерге сәттілік тілеймін. Оқушылар, мәтіннен күрделі сөздерді анықтай алдыңыздар ма? Ендеше дұрыс нұсқасына назар аударыңыздар. Оқушылар, бұл тапсырманы барлықтарыңызда дұрыс орындады деген ойдамын. Ендеше, келесі тапсырманы орындамас бұрын, бейне материалға назар аударып, көзге арналған жаттығуды бірге жасайық. Психологтар көз адамның 75% көркін ашады дейді. Расымен, өте нәзік, әрі айналадағы түрлі бактерияларды тез қабылдағы шанарды әрдайым қорғап жүруға жет. Көз аурулары генетикалық және вирустық болып бөлінеді. Әсіресе, жұмыс жағдайында көзге арналған жаттығу жасауды әдетке айналдырмасаңыз, жағдайдың қиындап кетуі мүмкін. Сондықтан, еріншектікті ұмытып, жаттығу жасауға кірісіңіз. Бірінші талап – компьютер мен көздің арасы 30 сантиметрден кем болмау керек. Екіншіден, әр 15 минут сайын көзді жұмып, миды тынықтыру шарт. Содан соң, басқа көздің астыңғы нүктелеріне және құлаққа арнайы массаж жасаңыз. Сондай-ақ, окулист мамандар кеңесінен де қалыс қалмаңыз. Алдымен көзді 8 рет астыға, үстіне және оңға, солға қарата жаттықтырамыз. Кейін көзді сағат тілімен асықпай айналдырамыз. Көз бұлшық еттеріне салмақ түсірмей, басты да орынсыз қозғамай, аталған жаттығуларды бірнеше мәрте қайталаймыз. Және көзбен мынадай графикалық суреттер саламыз. Ашып, жұму, тіпті жымыю да ұсақ тамырлардың қызметін жақсартады. Мұрынның ұшына төбеге ұзақ қарау қиын болғанымен қан айналым жүйесін ретке келтіреді. Ең бастысы, осы көрсетілген жаттығулардың барлығын жақсы көңіл күйде орындасаңыз, нәтижесі оң болатынына сеніңіз. Әрдайым бой сергітіп, таза ауада тыныстау да жанға жайлы емекені ұмытпаңыз. Бірақ көктем мезгілінде көзді ультракүлгін күн сәулелерінен қорғай біліңіз. Сапалы көзілдірік алып, серуендеуге көбіне кешкі мезгілді таңдаған дұрыс. Оқушылар, көзге арналған жаттығуды есте сақтап алыңыздар. Ендеше тапсырмаға назар аударайық. Берілген мәтінді бірге оқиық. Тамақтану адам денсаулығын өмір бойы нығайту мен сақтаудың басты факторы. Егер дұрыс тамақтанудың негізгі ережелері мен қағидаларын біліп, сақтап жүрсек, денсаулығымыз дұрысталады. Дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымы тамақтанудың мынадай қағидаларын ұсынады. Тамақ әртүрлі және құрамында өсімдік өнімдері көп, ал жануар текті азық-түлік аз болуы керек. Көкөністер мен жемістерді тәулігіне 400 грамм артығырақ тұтыну. Құрамында май мен натрий мөлшері төмен сүт және сүт өнімдерін, ал сүт қышқылды өнімдерді тәулігіне кемінде 200 грамм тұтыну қажет.
майсыз ет, балық, құс етінің мөлшері тәулігіне кемінде 80 грамм болуы. Майдың мөлшері 30%-тік тағамның тәулікті құнарлығынан аспауы. Тағам құрамында көмірсулар аз, яғни тәуліктік құнарлылығы кемінде 10% шамасында болуы. Ішімдікке, темекіге әуестенбеу қажет. Оқушылар, мәтіннің мазмұнымен таныс болсақ, тапсырмаға назар аударыңыздар. Мәтін мазмұны бойынша кестені толтырыңыз. Негізгі ақпарат және қосымша ақпаратты анықтаңыздар. Оқушылар, мәтін мазмұны бойынша берілген кестені толтыра алдыңыздар ма? Ендеше, жауаптарыңызды біздің нұсқамен салыстырып көріңіздер. Мәтін мазмұны бойынша негізгі ақпарат, тамақтану, адам денсаулығын өмір бойы нығайту мен сақтаудың басты факторы. Қосымша ақпарат, жануар текті азық түліктің аз болуы, көкөністер мен жемістерді 400 грамм тұтыну, сүт қышқылды өнімдерді тәулігіне кемінде 200 грамм тұтыну, майсыз ет, балық, құс етінің мөлшері тәулігіне кемінде 80 грамм болуы. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы барлықтарыңызда өте жақсы орындады деген ойдамын. Ендеше келесі тапсырмаға назар аударайық. Мәтін мазмұны бойынша кестені толтырыңыз. Факты, көзқарас, мәтіннің идеясымен байланысын анықтаңыздар. Тапсырманы орындау үшін сіздерге сәттілік тілеймін. Оқушылар, берілген тапсырманы орындай алдыңыздар ма? Ендеше, жауаптарыңызды біздің нұсқамен салыстырып көріңіздер. Факты, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынған қағидаларын сақтап, пайдалы өнімдерді тұтынып, денсаулыққа мән беру керек. Көзқарас, тамақтанудың ережелері мен қағидаларын сақтап жүрсек, денсаулығымыз дұрысталады. Мәтіндегі факты мен көзқарастарға сүйене келе, әр адам ішімдік пен темекіге әуестенбей, денсаулықты сақтау керек. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы барлықтарыңызда сәтті орындады деген ойдамын. Ендеше, келесі тапсырмаға назар аударайық. Мәтіннен күрделі сөздерді тауып, жасалу жолын түсіндіріңіз. Оқушылар, тапсырманы орындау үшін сіздерге уақыт беріледі. Оқушылар, мәтінен күрделі сөздерді тауып, жасалу жолын анықтай алдыңыздар ма? Ендеше, жауаптарыңызды дұрыс нұсқамен тексеріп көріңіздер. Біріккен сөз, дүниежүзілік, халқаралық, әртүрлі, жануар текті, бірнеше, сүт қышқылды. Қос сөз, азық түлік. Тіркесті сөз, адам денсаулығы, өсімдік өнімдері, тамақтану ережелері, денсаулық сақтау ұйымы, сүт өнімдері. Қысқарған сөз – грамм. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы барлықтарыңызда өте жақсы орындады деген ойдамын. Ендеше, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта ғылыми көпшілік және публицистикалық мәтіндерден күрделі сөздердің жасалу жолын анықтадыңыз. Мәтіндегі негізгі және қосымша ақпараттарды анықтай отырып, факты мен көзқарасты ажыраттыңыз. Мәтін идеясымен байланысын анықтадыңыз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар!